Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен осындай дәмді әрі жұмсақ болып шығатын етті бейляш рецептімен бөлісемін. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Ең алдымен құрамын дайындап аламыз. Ұнымызға қантымызды, тұзымызды және дрожжымызды салып, жылы суымызды қосып, қамыр жасап аламыз. Міне қамырымызды жақсылап билеп аламыз. Осылай жұмсақ болуы керек және 1-1,5 сағатқа қойып аламыз. Міне қамырымыз көтеріліп дайын болды. Оны дөңгелекше етіп бөліктерге бөліп дайындап аламыз. Салмасына өткізілген ет және өткізілген пияз, үстіне тұз және бұрыш қосып, жақсылап араластырып аламыз. Міне дайын тұрған қамырларымыздың ішіне салып, осылай етіп видеодағындай түйіп аламыз. Оны көтерілу үшін бетін целлофанмен жауып аламыз. Алдын ала табамызға май құйып қыздырып аламыз және беляшымызды созыңқырап пісіріп аламыз. Беляшиді екі жағы қызарғанша майда ұстаймыз. Міне қызарып дайын болды. Енді алып, барлық беляшилерімізді осылай пісіріп аламыз. Беляшидің жасалу жолы өте оңай, сіздер де жасап көріңіздер. Және де осы видео ұнаса, лайк басып комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Жансұлу.